сәбит мұқанұлы мұқанов мың тоғыз жүз бірінші жылы он үшінші сәуірде туған ақмола губерниясы қызылжар уезі мың тоғыз жүз жылы он сәуірде қайтыс болған алматы қазақтың әйгілі жазушысы ақыны қоғам қайраткері қазақ кср ғылым академиясының академигі мың тоғыз жеті және мың тоғыз жүз қырық үш мың тоғыз жылдары қазақ жазушылар одағының төрағасы